авокадо жемісінің пайдасы мен зияны екі келіге дейін жететін бұл жемістің бірінші пайдасына содан кейін барып зиянына тоқталатын боламыз армысыздар авокадо бойындағы қоректік заттардың көптігіне байланысты адам денсаулығы үшін өте пайдалы болып саналады диетологтар бұл өнімді жүрек тамыр асқазан ішек ауруларымен ауыратын адамдарға жеуді ұсынады авокадо ағзаны толығымен тазалайтын қасиетке ие авокадо жұмсақ кілегейлі консистенцияға е болғандықтан оны кез келген тағамға қосуға болады авокадо с е к және в 6 дәрумендеріне пантоген қышқылы магний және калий сынды пайдалы заттарға бай сонымен қатар лютеин бета каратин және омега 3 май қышқылдары бар авокадо жүрекке пайдалы және көздің көру қабілетін арттырады остеопороздың алдын алады онкологиялық аурулар мен депрессияға шалдығудан сақтайды бұл жасыл жеміс жасушаларымызды қартаюдан сақтайтын белсенді антиоксидант сондай ақ жемісте пайдалы майлар ұзақ уақытқа қанықтыру сезімін береді және ағзадағы зат алмасуды реттейді авокадоның зияны авокадоны емізулі аналарға үш жасқа дейінгі балаларға және аллергиясы бар адамдарға жеуге тыйым салынады піспеген авокадоның құрамында ағзаға сұйықтық жиналуына ықпал ететін аз еритін персин бар піспеген жемісті қолдану тұншығу жүрек айну құсуды тудыруы мүмкін сондықтан тек толығымен піскен жемісті жеу қажет авокадоның құрамында моногептулаза табиғи моносахарид бар бұл инсулин өндірісін тежейді және бауырдың жұмысын басып тастайды шамадан тыс көп жеу адам гипергликемияға яғни қанның құрамында қанттың көбеюіне әкеп соқтырады ескертетін жайт авокадоны күніне 150 граммдан граммнан артық қолдануға болмайды